Құрама Штаттардың шығыс жағалауында күшті құйын көтеріліп, өңірде аласапыран басталды. Ұлттық ауа райы қызметінің мәліметінше, желдің екпінімен ағаштар түп тамырымен жолынып, көліктер аударылып, 60 шақты ғимаратқа зақым келген. Тағы ондаған баспана тасталқан болды. Жолдар да жабылған. Тұрғындар бұрын-соңды мұндай құбылысқа куә болмағанын айтады. Баспанасыз қалған адамдар үшін мектептер уақытша панаға айналды. Нью-Йорк штатында күшті жауынның кесірінен көшелер көлге айналып, автокөлік тұрақтары суға толған. Құтқарушылар құйын жайпаған өңірді қалпына келтіру үшін жұмыс істеп жатыр.